Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Баха KZ. Бүгін мен сендерге тым қысқаша видео болады, бірақ мынандай, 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 осының бәрін қалай жасау керектігін үйрететін боламын, достар. И мына трезубец, жаған трезубец емес, қазір көрсетемін. Міне, қазір мына жерден погоданы гроза қоямыз да, қараңдар. Енді анаған атамыз қазір. Маған қараңдар. Шу өзіңе қайтып келеді ол. Жақсы ма екен? Берге бір. Былайынан кетпей жатыр. Ох, дейді. Осындай әйтеуір, достар. Ал қазір келесі, ойбай, келесі мынау жебені қараңдар, садақты. Қазір мына қараңдар, өртейді бұл, өртейтін жебе. Бұнда жасауды көрсетемін. Любойны өртеп тастайды. Қараңдар. И последний мынау. Бүйтіп қалсаң, өледі. Қарапайым түрдер. Сонда осының бәрін жасауды көрсететін боламын. Ең алдымен сендер керекті қылыштарыңды аласыңдар. Урон 4 менікі. 14 дегенде 14 төрт деппін ғой. Содан кейін поискқа кіресіңдер. Остров 5-ті аласыңдар. Облик агония. Облик агония 2-ны аласыңдар. Сонда уровень жоғары көтеріле береді. Содан кейін добыча. Добыча 3-ті аласыңдар. Содан кейін неразрушимостьтан неразрушимость 3. Содан кейін нет. Палете утары. Мына қазір. Мына жерден ала саласыңдар. Мен қазір қылышты мыналарды салып қояйын, а то кітапқа орын жетпей қалады қазір. Ой, мынау керек екен ғой. Қазір. И мынаның ішінде нелер бар еді? Болған сияқты, достар. Иә, болыпты. Енді бізге мынандай керек. Еш модсыз, достар. Содан кейін мынаның бәрін жасап шығасыңдар. Тың, тың. Айтып қояйын, ең алдымен алдында меч тұрады, содан кейін мына екіншісінде кітап тұрады. Міне, шықты, достар. Тура өзіміз сияқты қылыш, бірақ мынаның реттері басқаша екеуінің. Рет ретімен қою керек еді, бопты. Өтірік өтірік істей салдым, достар. Енді қараңдар. Ойбай, бұл емес. Бұл емес, бұл емес, сиыр. Міне. Міне. Достар, вот. Мінекей деп қойып кетті. Келесісіне көшеміз. Достар, біз сандық жасаймыз қазір. Қараңдар. Ол үшін бізге палете утары, неразрушимость, воспыл деп жазсаңдар шығады поискқа, и мощь 5. Енді мына любойны аламыз да бүйтіп. Ойбай, мен садақ алмаппын ғой. Садақ, садақ. Садақтарыңды аласыңдар. И міне, қазір мынау неразрушимость, палете утары, мощь 5 и, ойбай, воспыл десеңдер шығады, әйтеуір мен воспыл дей салайын. Вот, достар, екеуі бірдей енді. Қараңдар, қараңдар. Қазір бұны бір тексеріп көреміз. Тура сол ма екен? Мысалы, мынау оңбаған шошқаны өлтірмейміз. Арам өлтіру керек болады. Өртеп, шыңғыртып тұрып. Міне. Қойды өлтірмейміз, достар, ол қазақтікі. Міне, достар, көрдіңдер. Тура осы садақ. Келесі біз трезубецке өтейік. Трезубецті жасау үшін бізге ең алдымен өзі қажет. Содан кейін Верность. Верность. Міне, верность 3 и проводник. Проводник. Міне, проводник 1. Содан кейін и трезубецті аласыңдар да, бүйтесіңдер. Бүйтесіңдер да, бүйтесіңдер. И неразрушимость қоссаңдар да болады, достар. Неразрушимость деп жазайын. Неразрушимость. Неразрушимость. Міне, жаңағыны аласыңдар да. Палети утарын да қоссаңдар болады. Қазір оны мына төсектен іздей саламыз предметті. Орналасқан жердің бәрін жаттап аласың. Вот, достар, тура екеуі бірдей. Міне, енді бұны көрсетемін қазір қалай ататынын. Қазір груза қояйық. Погода, груза. Міне, енді любойын атамыз қазір деген. Шошқаға мысалы оңбаған арам қатқыр деп болып кетті. Ойбай! Ойбай! Не бәлекет мынау? Фу, шайтан. Мынау ешек бас. Күй өл құрғыр. Оңбаған. Мә, неменеге айналып кетті достар анау жаңа? Бірдеңеге айналып кетті. Скелетті да тастаймыз, тауық болып. Ма, бох. Көрдіңдер ме? Достар, осымен біз видеомызды аяқтаймыз. Сендермен бірге болған мен Баха KZ. Қош, сау болыңдар. Қазана қара. Әне, сендерге қарап тұр. Пока.